Мәдениет үйі асфальтталған және жарықтандырылған көшелермен жаңадан бой көтеріп жатқан үйлер. Аққайың аудандағы Полтавка ауылы жылдан жылға гүлденіп келеді. Халықты жұмыспен қамтып, елді мекеннің әлеуметтік экономикалық әлеуетін көтеріп отырған жергілікті Полтавская жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылары ауылды көркейту, абаттандыру жұмыстарын жалғастырмақ. Меценаттар қазір тағы бір көшеге асфальт төсеуде. Жұмыс барысын арна тілшілері көріп қайтты. Халқының саны 900-ден асатын бұл ауыл әлеуеті жоғары елді мекендердің қатарына енген. Оған жергілікті Полтавская жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылары себепкер болып отыр. Өйткені жыл сайын өз қалталарынан ақша шығарып, елді мекенді абаттандыру жұмыстарын жүргізіп келеді. Биылда міне орталықтағы басты көшелердің біріне асфальт төсеуде. Приступили именно подготовки асфальта. Асфальт төсеу жұмыстарын осыдан 2 апта бұрын бастадық. Инертті материалдарды әкеліп, мердігер компаниямен келісуге де уақыт кетті. Жоба құны 30 миллион теңгеден асады. Мақсатымыз ауылды көркейту, халықтың тұрмысын жақсартып, олардың жайлы өмір сүру үшін жағдай жасау. Біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. Қолдан келгенше ауылды абаттандыруға тырысамыз. Келер жылдан бастап мемлекет тарапынан да қолдау болады. Ауылда қоғамдық монша, тегін кинотеатр, балалар алаңқайы бар. Одан бөлек, былтыр мемлекет тарапынан қаржы бөлініп, елді мекенде шағын футбол алаңы салынған. Мұнда жаттығатын жергілікті балалар командасы түрлі аудандық, облыстық жарыстарда жүлдегер атанып та үлгерген. Спортқа ден қойған жеткіншектердің барлық шығынын Полтавская серіктестігі көтереді. Араларында жергілікті Қызылжар СК клубының жастар сапына енгендер де бар. Соның бірі Кәрім Мақашев. Я занимаюсь футболом с 8 лет. 8 жасымнан футболмен айналысамын. Достарыммен көшеде доп теуіп жүріп, спорттың осы түріне деген ерекше қызығушылық пайда болды. Қазір біздің аяқ топпен шұғылдануымызға барлық жағдай жасалған. Жазғы демалыс кезінде Қызылжар СК футбол клубының базасына барып жаттығып қайтамыз. Арманым облыстың атын шығаратын мықты футболшы атану. Серіктестік былтыр 12,5 миллион теңгеге ауылда фельдшерлік акушерлік орталық салды. Елді мекен аудан орталығы Смирновқа жақын орналасқан. Десе де түрлі жағдай болып жатады. Сондықтан өзімізде осындай пункт болған дұрыс деп шештік дейді Полтавская серіктестігі директорының орынбасары Ерлан Зекерин. Ал ауылдық округ әкімінің айтуынша, бүгінде халық саны артып, қаладан басқа аймақтардан көшіп келушілер көбейген. За последние 5 лет жизнь нашего округа намного улучшилась. Соңғы 5 жылда ауыл тұрғындарының тұрмысы едәуір жақсарды. Мысалы, былтыр аудан бюджетінен 23 миллион теңге бөлініп, мәдениет үйі қалыпқа келтірілді. Одан бөлек Полтавская серіктестігінің басшылары ауылдың дамуына жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Бүгінде серіктестік 135 ауыл тұрғынын жұмыспен қамтып отыр. Сондай-ақ жұмысшыларға және басқа аймақтардан көшіп келген үйелмендерге арнап баспаналар тұрғызуда. Мысалы, былтырдан бастап 7 үй салып, биылдағы 3-еуінің құрылысын бастаған. Нұрсұлтан Тілектесов, Райымбек Бигужаев, жаңалықтар қызметі.